Қой сойып атсыздар ма? Таптым. Жан Лафонтен. Айта беріңіз. Ақын көке соқталайын деп атқан? Не? Құжаттарды бір жерге кетейіктеш. Сен кімсің? Мен Серікке ұқсайтын адам. Сен кімсің деймін? Кімсің деймін? Серік қайда? Сасық қайда? Білмеймін. Білмейсің ба? Қайда деймін ба? Болды, ұрмаңыз, айтам. Сіздер шатастыру үшін осы пойызға мініп бұйрық берді. Менің кінәм жоқ. Ұрмаңыз. Алло, Нишеке. Мен ғой көршің Асқат. Жаңа таксовать етіп жүріп, ана сен айтқан ренжікті көрдім. Ой, қайдан білген, қайда бар жатқан? Таңертең тұрып, арманға ұмтылып, асығыс өмір, суыған көңіл, бағдаршамда тұрып, уақыт өтеді, кезектерде тұрып, шыдам бітеді. Досым, сенің көңіл күйің мына әнмен көтерілсін, болса егер көңіл күйің шексіз болса. Нышан, не асығып келе жатсың, не болды? Жолдыршы, отай бермей. Айта бершін, босытсың ғой қазір. Жап дейм аузымды. Жайдашы, қорқып атырмын мен. Отыр деймін демей. Еркек немізін араласпайды. Алло, Нишеке. Да. Қаладан шығып бар жатырмын, жүре берейін бартынан. Артынан қалма дедім ғой мен саған. Артынан қалма. Қымбатқа түсіп қаласың ғой, мен Загрет таксым қымбат қой. Ақшаң жете ме әйтеуір? Ақша жағын уайымдамасай. Нұршан сказал, Нұршан заплатил. Все, надо будет Қостанайға дейін қуам ғой. Болды, қуа берем. Сен тезет енді бірақ. Все, болды. Білесің ғой менің екінші атым Найзағай Нышан екен. Кімге ақша беріп атсың? Жап істейім аузымды қазір, сатпастан тұрған жерімде. Алло, Нишеке. Сенің адамдарың бір жерге кіріп кетті. Білмеймін бе, воротасын жауып алды ғой, сыртта қалып қойдым мен. Көрші маған бәрібір. Сас, Серік қайда кіріп кетсе де артынан қалма. Не дейсің? Енді түсіп машинадан қарасай, бір тесік бар шығар, есікте тесік бар шығар, сығалап қарасай. Ақшаңды төлеп жатырмыз ғой. Жарайды қазір. Не отыр, айтшы? Аузын жап істеймін саған. Жауып отыр шазынды. Алло, Нышан, мынау жекеменшік аэропорт па, бірдеңе ғой деймін мынау. Қыз сенің адамың ана самолет деймін ба, бірдеңемен ұшып кетейін деп жатыр. Самолет? Қандай самолет? Самолетпен ұшып кетсе мен қуып жете алмаймын. Білесің ғой менің подчинением кетіп қалған ғой, гуілдеп жүр. Биің бар ғой, білесе ойлап тапсай, мен үлгере алмаймын ғой. Ұстай тұр білесе. Қайтып ұстаймын мен оны? Мен жай таксистпін ғой, мен саған форсаждағы тақырмаспын ба? Қайтып ұстаймын? Ақшаңды төлеп отырмын ғой, көрші.
еркектердің жұмысына араласпа деп қанша рет айтамын саған? Машина құртатын болды ғой, басып айдап. Тоқташы. Егілмеді дей ма? Қайда кетік? Жап дейм алдыңды. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Әкім мырза, автостарт компаниясына қош келдіңіз. Бізден сізге қандай көмек? 2 минутта машина оформление жасайын деп, сол рас па өтірік па? Айттым ғой, сон жарнама жұмыс істейді деп. Жоқ, машина 2 минутта оформление жасайсыңдар ма, жасамайсыңдар ма? Иә, әрине, сіз үшін арнайы 2 минутта кез келген машинаңызды оформить бере аламыз. Маған спортивный машина керек. Қатты жүретін. Сізге мына машина болады 104 секундта, 209 секунд алады, объем 8 километр, 280 тақалған, жүрген кезде жұмсақ, ходовкасы мощный, май жемейді, страхованы турбоусилитель орнатылған. Руль жеп жеңіл, іші ташкент сыртызы бір, оформить еткен небәрі 1 минут 30 секунд қана кетеді, және сіз үшін арнайы ерекше номер сыйлыққа. Риза болдым. Оформляй! Кеттік ба, дайын ба? Болды, қазір 20 минут күте тұрыңыз, кетеміз. Сен есің дұрыс па? Мен саған алдын ала звондап айттым ғой бәрін. Енді алдын ала звондағанда мен кеш келіп, сіз өзіңіз ерте келіп қойдыңыз ғой? Какая разница, мен келдім ба, болды. Братан, енді мынаны қыздырмаймыз ба? 20 минут қыздырмайын шығарсың енді. Ойбай. Самолет қой бұл. Твой, бос сіз, давай. Үлкен, әкең заттарыңызды. Қойшы енді, давай. Қай жағына отырамын мен? Ар жағынан. Ой, Бір үлкіде бұл. ес алаң екенсің. Ой, не болып жатыр? Әпше, не болып жатыр? Кімнен қашып бара жатырмыз? Жап шаусынды! Ой, жайда сайын қорқып жатырмын ғой. Сен бір бандиттермен байланысқансың ғой, а? Аузың жабасың ғой, жаппайсың ба? Әпшенді. Сен түрмеден қашқаныңызда енді екеуміз бір жаққа қашып бара жатырмыз. Биіңді жап қойдым ғой, жабасың ғой, жаппайсың аузыңды. Бала не болады болды? Балаңды ойласай қачаны. Әні, бұзылды машина. Қойш, жап-жаңа ғой. Багажды бар, кілтті кел, мен машинаны жөндеймін. Нең бар сөйлеп? Қайсы? Ана кілтті ал. Қайсы? Кірсе арғай. Нама, Нұсан! Нұсан! Нұсан ашты, Нұсан! Құтқа отырам, Нұсан ашты! Че там, кеттік па? Қазір, братан, 5 минут. Не болды тағы да енді? Жаңа қатты қыздырып жеттім. Сәл суысын, кетеміз. Сен есің дұрыс па? Суытқаны сенде? Енді самолет қой бұл. Той, сен не деген бәлесің өзің, а? Асқат, тас серік қайда? Анда кіріп кетті. Нешеке, оплата. Мынау сас серіктің ақшасы. Түсінбедім. Кейін айтам. Болған шығар енді, шығамыз ба? 2 минут. Той, сен бос істейсің. 2 минут қазір. Дұға оқып алайын бұрын. Сен дұғаң не? Сен қаяқтағы дұға? Дұға паңдырай, давай болды ұшамыз. Оқып алмасақ ұшамай қаламыз. Тем более бірінші рет ұшайын деп тұрмын мен. Сен не сандырақтап тұрсың? Болды тез ұшайғы. Дұға паңдырайын, кет және қабат. Сас серік. Халықтың ақшасын алып қаш. Құтылам деп ойлайсың ба менен? Сен қансың ғой! Істемедің мен!
Айттым жаңа, тауық алайық дедім, ұшамай қаламыз дедім. Тыңдамайды ғой. Жоқ, брат, дұрыс қайырып атқан жоқсың қолын. Сыртынан аш, сыртынан. Көзін тықпай! Айван! Көзім! Халықтың ақшасы ма? Халық дегенмен ғой. Ne oldu bratан, bәрі нормально ма? Онша төбеле самайды екенсің, братан? Абайлы емес пе? Сен кімсің? Сен де сыбайлассың ба? Жоқ үй, мен қатысым жоқ. Қалтаңдағы ақшаны шығар. Ол халықтың көз жасы. Алған жоқ мен ешқандай. Бекеш пе? Алған жоқ мен, брат. Сен бекелдің бе? Шам дей ма, не дейді мынау? Шам дей ма, елки. Сәлеметсіз бе? Ай, нышан-ай. Қатынай, а? Сенің аузын жапқандай багажын жатпайтын ең ғой. Не жұмыспен келдің? Жайша, кешіріңіз. Қатынай! Тоқтай! Тоқтай алмай қалған мен қазір. Әкелдің бе документтер мен ақшаларды? Мустанг қайда? Вот топасы. Мустанг бесе алдымен қатының құтқарып алшы. Қатыны жолда, бала белде. Шаправан берме, таксовать ете алмай қаласың. Жап дейм аузыңды. Тупойлар. Сендер семейный тупой екенсіңдер ғой. Сен ғана тупой ма десем? Мен сен сияқты сатқын болғанша тупой болып жүргенім жақсы. Сасық серік. Сен сияқты больничка емеспін, ұқтың ба? Сасық деме болды. Мәке, атасы лайық па? Қол тауып кетті. Атып үлгересің, алдымен ана құжаттар мен ақшаны тексерші. А? Тексер дейм ананы бар. Бірінші қатынды жіберіңдер. Тексер дейм құжаттарды. Қатынды жібер дейм. Тастай! Бер бәрін! Нышан берме! Жап аузыңды! Таста. Документ таста. Таста! О, Тексер, Мәке. Бәрі дұрыс па? Түрген қарасым жақсы жігіт сияқтысың. Сен мен жаққа шық. Ана сасық серік сені де сатып кетеді. Елін сатқан адам сені де сатады. Мен жаққа шық дейм. Өміріңде бір жақсылық жақса, сасық серік халық сатқан адам сені де сатады. Не сыбырлап кеттің бере? Мен жаққа шық. Мәке, бәрі дұрыс па? Ана сасық серіктің бір қоя. Бәрі қай жерге барса да сасып жүреді. Мәке, бәрі дұрыс па? қандай гарантия? 1 жыл гарантия. Да пошел ты нафиг. Тоқта, атам! Тупой, а? Ата бере. Көрдің ба? Сасық сені сатып тұр. Ата бер, маған бәрі бер.
Сен бар ғой, несчастный болып туылдың, несчастный болып өлесің, түсіндің бе? Сен сияқты тупойлар осы әлемді құртадың. Ал мен сияқтылар бүкіл әлемді басқарады, есіңде болсын, тупой таксист. Сен сияқты бір қоя парақор болғанша тупой болып жүргенім жақсы. Сен сияқты таксист болу керек пе енді? Зато мен маңдай теріммен ақша тауып жүрмін, сен сияқты. Халық тонап жүрген жоқпын, айуан, сасық. Көп сөйлей берме. Аузын жауып, шапша өзіңде. Нышан, болды ғана. Көп сөйлей берме. Ойын бітті. Газель. Мен бүркіт. Атайын деп жатыр, рұқсат беріңіз. Приказ күтіңдер, аттаңдар. Қолындағы пистолет атылып кетуі мүмкін дейді. 3-ші колонка, 92 полный бар. Не дейсің? Топас ана 3-ші колонкадағы пистолет атылып кетті ғой. Қандай пистолет, кімді атайын? Түсінбедім. Не болып кетті, Азат? Походу, қасымыздағы заправкілерден помеха келіп жатыр. Отставить, ешкімді де атқан жоқ. Приказ күтіңдер, мені күтіңдер дедім ғой сендерге. Мен жаққа шықтым саған. Көрдің ба, сатып кетті ғой сәлі. Вот ты шакал, а? Жаныма, наконец-то босатты ғой. Түріне болған. Басыңызға негізген жігіттер каранамат еткен ба сізді? Тоңбасын деп кекіп жібергені ғой. Агент сізді жаным деп атыр. Айтпақшы, таныспаңыздар, менің әйелім Диана. Сіздің әйеліңіз ба? Өлкені бұл телефон. Сіздің агентіңіз жап-жас екен, біздің агент болса, картейді өзі ауыстыру керек болды. Кәп, жүріңіздер. Қалай, өткенде кіре жіберуің алдыңдар ма? Алдым. Құрметті тілшілер қауымы, бүгін сіздерді шұғыл түрде жинап, пресс-конференция өткізіп жатқанымыздың себебін барлықтарыңыз да түсініп отырған шығарсыздар. Мені күдікті деп қамады, мені парақор ретінде көргісі келді. Бірақ мұның бәрін жасап жүрген, өзінің былықтарын маған жаппақшы болған, менің бірінші орынбасарым Серік Жұманұлы болып шықты. Сасық Серік деңіз. Бір құмалақ, бір қармай шіртет деген осындайдан туындаса керек. Соған қарамай, мен осы біздің құрметті Нышан Пышанұлы мен құқық қорғау органдарының бірлескен қызметі арқасында осыдан құтылып шықтым. Олай болса келесі сөз кезегін біздің құқық қорғау органының аға инспекторы Дастан Бейсенұлына бергім келеді. Рахмет. Құрметті журналистер қауымы, сіздердің алдыларыңызда мен Нышан Пышанұлына рахмет айта отырып, жасаған ерлік үшін төс белгісін табыстауға рұқсат етіңіздер. Жуамыз! Рахмет. Нышан Пышанұлы, дер кезінде бізге хабарласып, сенім артқаныңызға мың алғыс. Біздің жоспарлаған жоспарымыз бойынша қылмыскерді қолға түсірдік. Мен ойлаймын, өстіп халықпен бірлесе жұмыс жасасақ, болашақта біздің қаламызда қылмыскерлер тайраңдап жүрмейді деген сенімдемін. Рахмет. Және де осы сәтті пайдалана отырып, мен Нышан Пышанұлына
3 bölmeli pәтердің кілтін табыстауыма рұқсат етіңіздер. Рахмет. Жуамыз. 30 күн ойына 40 күн тойы. Жуамыз. Олай болса, келесі сөз кезегін акиматымыздың су жаңа қызметкері Нышан Пышанұлына берсек деймін. Рахмет. Сіздерге көп рахмет. Біраз біз жұмыс істедік. Бір ай бойы. Көп нәрсе үйрендім. Таяқта жедім. Бірақ менің айтайын деген. Біз демократиялық мемлекетпіз. Билік халықтікі. Қайталап айтам. Халық биліктікі емес. Билік халықтікі. Әрбір қазақстандық біздің болашағымыз үшін жауаптымыз, ат салысуымыз керек. Біз сіздермен бірге. Рахмет. Дұрыс па, Аким көке? Нағыз Аким көке. Облыста да, қалада да халықпен бірге болды. Түрмеде де, хатада да. Смотрящий болды. Греб деген конкретно. Нағыз Аким, осы Аким көкем. Бірақ сізге рахмет, маған керемет сыйлап жұмыс беріп жатсыз. Бірақ мен ол жұмыстан бас тартамын, себебі әркім өзінің шоқпарын өзі арқалап жүру керек. Себебі бір ай бойы Аким болып тұрып, қайдағы бір қатардағы қызметкер болғым келмейді. Жұмыс бересіздер ма? Конкретно Акимнің жұмысын беріңіздер. Это была шутка. Рахмет. Нышан, не болды, не үшін шақырыпты? Не болды, сорлы қатын. Байың батыр болып жатыр, медаль алып, міне. Құтты болсын. Ол ма? Аким көке бұрынғы 5 бөлмелі квартира болмасы да 3 бөлмелі квартира сыйлады. Шатама. Не болды? Қарап тұр ғой қыздар. Кім? Қатындар бар екен деп ойлап қалады. Папам да мен машина оталдырады. Оталдырады. Да. Да? Ох, жоғардан звондап жатыр. Тағы не бүлдірді? Мендегі сұрақ қой, кінәлі келмас қой, дейді жауап жоқ қой, бәрі болды ғой, әйтеуір кінәлі бәрі шетінен тек өзің емес. Сен баласынан артықсың ба не? Болма кеңкелек, өсек құрсын өсек ал өсек таратқан кім десек, бір-біріне сетеп ап емес, дейді не керек? Күлді досқа келер, басқа болма карте ападай, оның күлкісі алмайды прям менің апамда. Чу, брат, 6 секунд қой, қазақпыз ғой. Қазақпыз ғой, бірақ туды аду шести қазақпыз ғой. Отвечаю, мамы все қазақпыз ғой. Алтын кесің албырат, артын кесің далбырат, жанның кесің сындырат. Ойнама, онымен изарлат, ойнама сен ойнама, абылап сүрі бала, қой бала. Асыл текті азақпыз ғой, арқасы бар қазақпыз ғой. Кім не дейді, кімнің кімі не демейді, маған десең айтсын мейлі, айтқанның бірі демейді. Аттан сүрі бар ғой мейлі, жол болып бала еттемейді. Ду қол шапалақ, қаны кім не дейді, кімнің кімі не демейді, маған десең айтсын мейлі, айтқанның бірі демейді. Аттан сүрі бар ғой мейлі, жол болып бала еттемейді. Ду қол шапалақ.